Ей, бергеңдер бері. Е, мынау кім тағы? Мен қаланың депутатымын мен. Көрмей тұрсың ба үстінде? Иә, үстінде. Не? Служебное удостоверение в развернутом виде. Кете. Қатсаң күліп қоясың ба не? А? Ондай заң жоқ. Тоқта, тоқта, ұрма, ұрма, ұрма. Жоқ, жоқ, білмеймін ондай заң. Алып тастадым мен ондай заңды. Өзім сөйлесем. Кедей, мен өзім сөйлесем, тоқта. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Сіз депутатпын дейсіз ба? Иә, осы қаланың. Онда бізге өзіңіздің удостоверениеңізді көрсетіп, өзіңізді таныстырмайсыз ба бізге? Ондай білеміз. Атым Шмө. Депутатпын. Шмө? Шмө. Ол кім ол дейтін Шмө? Шмө деген мен, мен алдында отырмын ғой, көрмей тұрсың ба не? Атым өртірлі ғой мынау. Е, күлме атыма, е. Соттатып жіберемін қазір, соттатып жіберемін, бай болсаң. Сен не керек өзі? Кешіріңіз, депутат мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Не шаруамен келіп едіңіз? Көтке кіру жоқ, көтке кірме. Жарайды. Көтіңізге сізге шай әкеліп берейін ба, қантпен ба, қантсыз ба? Қантпен. Қантпен? Иә, тоқта, тоқта. Байеке, келем. Тоқта, берге. Давай, давай. Екі деш. Екі. Көтің шикі де. Мынауың. Тоқташы. Сен вообще кімсің сен? Сен депутатқа ұқсамайсың мына тірлігіңмен, а? Сен депутат дегенде сен халықтың қызметкері емессің ба? Сен не деп тұрсың өзі вообще, а? Сен наоборот керісінше бізге көмектесу керексің, ей. Ей, ұрма, жүрсей, жүрсей, бері қарай, жүрсей, жүрсей. Мен сені айтып берейін не болғанын. Давай, давай, айта ғой, не керек саған? Мен мынандай заң шығардым. Қандай? Маған ұнайтын үйді тартып алам деген заң. Сонда. Сонда бар, мынау? Сонда сен менің үйімді тартып алғың келіп тұр ма? Иә, үйің әдемі екен. Гаражы бар. Тоқта, тоқта, қалай тартып аласың сен бұл үйді мен? Соттасам сен мені, депутат. Ей! Ондай тірлік жоқ ей. Кедей, сен вообще заң білмейсің ғой, әңгіме айтпашы, өтініш. Атың Шүмө ма сенің? Иә, Шүмө. Тоқта, Шүмө, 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 бергеш, депутат мырза. Тоқта. Мынауың өз мопед гаражына кіргізіп қойған емес? Иә, дұрыс қой, үй менікі ғой. Түс, түс. Түс. Байеке. Мынау жынды ма, неге үйін тартып алып отыр сен? Айтып отырмын ғой, депутатпын, қаланың депутаты. Ах, ұрма, ей. Сен есің жина, тоқта. Мә саған, мен осы қаланың бай адамын, осыны алды, үйіне кете бер бар. Е, мә, мен байдан осынша зат ұрлап алған, мә. О! Ал шыннан. Е, топас. Ойнап айтам, байеке, ойнап айтам. Мынауың қақтан ұрлағансың сен, а? Мен саған сөйтіп тәрбие бердім ба? Е, мына депутатты ұрлап алдым. Акиматқа барғанда не болды сонша? Депутат мырза. Так, ей, сіз, сонда сіз менің үйімді тартып алғыңыз келіп тұр ма не? Иә. Тартып алғым келіп тұр. Иә. Дауысыңыз кішкене жай шығып кетті, білмеймін. Ондай үйді мен сізге никак бере алмаймын, кешіріңіз әрине. Бірақ та сіз қазір дереу түрде менің осы үйімнен кетіңіз. Кетіңіз дегенде үй менің атымда ғой. А? Иә, үй менің атымда. Кедей, келес. Сен бір нәрсе бүлдіріп қойған сияқтысың ғой. Жоқ, мен өз атыма аударып алдым. Не қатысың бар бұл жаққа? Сен акиматқа барып жаңа алмаз ұрладым деп мына үйді депутаттың атына кейін келес топас қуғынбай алқаш бергелі бері ұстаймын мен сені бергелі кейін келес. Жоқ. Топас. Саған кейін келес. Е, анау, е, бергелі кедей, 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 бергелі, бергелі, бергелі. Үйіміз тартып алды қазір. Жүр, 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 жүр. Осы, осы, осы. Не істейміз ке, байеке? Мынаны депутатты қойып жіберуіміз керек қазір. Түріңді ұрайын, шыға, кетті. Кет, депутат. Ей, үй менікі болды. Сендер сенен гөрі Борат жақсы ма дедің ғой? Мәс. А. Жарайды, тоқта, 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 тиіспе. Тиіспей қой. Жарайды, онда үй сіздікі болса, үй сіздікі болсын. Қазір мен өз заттарымды жинап әкетіп қалайын, ә? Иә, так, кедей. Құрыңдар бар. Заттарымның бәрін жинап алшы, керек. Ё-моё. Сен деп отырсың, байеке. Рахатын-ай. Так. Кеңке отырсың, қарашы, кеттік, кедей. Қақтасың сен, жүр кет, қайттық. Кеттік. Бері кел. Мақұл онда, депутат мырза, сіз осы үйді ала беріңіз, сізге подарок. Жақсы ма? Рахмет. Иә, үндемей осы жақта отырыңыз деген үміттемін, үндемей отырасыз деген үміттемін. Кеттік, кедей, кетіп қойшы тез, жүр, жүр, жүр. Менде идея бар, ей. Қара, қара, қара. Мопедіңді берші хотя бы. Тиіспе, тиіспе, тиіспе. Ты чё? Деген жмот, ё-моё, басқа не біледі бұлар? Жақсы, депутат мырза, онда біз қазір келеміз. Аха, бар, бар, бар. О, мына үйдің рахатын-ай. Болды, бекет сөйлеме сөз, брат, сөйлеме. Кедей. Короче, мына үйдің ше, бір тесігінде бомбалар жатыр. Аха. Сол бомбаны қазір жарып жібереміз. Мен өзімнің қымбат заттарымды алдым міне. Мынаны киіп алдым. Алмаздар бар, осы алмазға. Ана жақта бір үй сатылады, шалдың үйі ше. Сол шалдың үйін аламыз, соғып тұрамыз. Ал мына үйді депутаттың өзін қазір өлтіреміз. Бомбамен жарып жібереміз мына үйді. Жарайды. А то мына депутаттың кеңкелесі бізге кәдімгі угроза көрсетіп отыр ғой да, үйімізді тартып алып сүмелек. Ана қарасana, депутат не істеп жатыр? Батутқа секіріп отыр, ана қара. Қаш, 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 қаш. Не істеп жүрсіңдер мында? Кетіңдер бар, менің үйім бұл. Болды, болды, депутат мырза. Қазір кетеміз. Кетіп жүр, бақ, кетейік. Соттай жіберемін 7 жылға. Кеттік жүр, қаш, қаш, қаш. В общем ше, кеттік, ана жақта бір үй бар, соны алайық. Міне, мына үй ғой, шалдың үйі осы. Как раз трактор бар. Так. Неге мына үйді алмады екен деймін да? Соны айтамын. Сыймаймын ғой мен тракторға. Ой, бұл сыймайды екен сөз, иә. Жарайды онда. Так, мына жақта туалет бар, туалетке кіріп шығайыншы мен, Или бірге кіреміз, а? Жоқ, жоқ, кіре бер, есік жауып ал. Жарайды. Мына үйді қарай берейін қазір. Ойбай, ойбай, аяғым, аяғым. Фу, мына жақ сасқын ой. Ей, кедей. Кедей, көмектес, көмектес. Айбай, түсіп кеттім мына жаққа. Айбай, көмектес. Ана жақта шыға бер, байке. Мына жақ немене бәле? Ей, түсіп кеттім. Біреу келе жатыр бізге. Дауысын естіп жатсың ба? Тығыл, тығыл, тығыл. Мыналар менің екінші үйімде жүрген жоқ па? Ё-моё. Бар емес, екі үйі бар ма деп болды. Не істеп жүр мыналар? Біз астында тұрамыз ғой, астында тұрамыз. Үйдің астында. Астында тұрамыз осы жақта. Иә, тауықтан, ана тауықтан сатып алдық. Иә, міне, міне, міне. Тауықтан сатып алдық деген емес. Иә, депутат мырза, міне ақша сізге, қараңыз. Ана. Міне, міне сізге ақша. Мә, алыңыз осы ақшаны. Жұмыртқа не істеймін мен бұны? Депутат мырза, ар жаққа барыңызшы, депутат мырза. Ар жаққа барыңызшы, бірдеме көрсетемін. Мынау не кедей, қашып кетейікші тез тез, ё-моё. Ё-моё, мынау. Мынау сіздің үйіңіз бе? Иә, менің үйім, кірмеңдер. Көтіңді қысшы, нахуй, пиздец, мына кірейік нахуй. Так, не бар екен? Қояйық, мен мына жақта демалып отырайық, кедей, телевизор қараймыз да. Далада қонамыз, не істейміз енді? Бейшара халық не болды енді? Проблемадан проблема, қорадан қораға кірсің ғой. Солай, өміріміздің бәрі жұмыс. Мына қарасana, отқан қарасana, депутат емес, мынау бізді алдап жүрген Досжан дейтін бір чорт қой мынау. Көтін айыру керек мынау. Жоқ, ой, Досжан несі? Так. Ей, ұрма, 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 ұрма. Қазір соттап жіберем. Менен шығады ондай. Депутат мырза, онда біз осы бір күн осы жақта қонайық, сіз кете беріңіз. Ертең осы үйде сізге қайтар жібереміз, жақсы ма? Жақсы. Бір күн уақыт берем. Кеттік. Ей, ақшасын төлемейсіңдер ма? Мә, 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 мә. Болды, кеттік, кетейік. Қашты, кетейік. Қашты деп отырып келіп. Ай, бейшара. Беріп жатқанын қарашы, жері беріп жатыр ғой. Қара жер. Е, болды, телевизор қарайыншы мен, ё-моё. Шаршап кеттім ғой. Бай, бай, не істейміз енді ертең? Ертең уақытымыз көреміз ғой. Уақыт көрсетеді, давай оғайын, телевизор қарайықшы. Жаңалық көрейік. Шешің не болып кетті? Екінші үй. Есікті ашшы. Ей, ей, екеуің, екеуің. Берге, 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 берге. Ей, артынан келе жатыр мен. Ей. Назар екен ғой сөйлеп жатқан, бәсе. Соттамадыңдар ма? Болдық, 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 Назар. Ей, тоқтатсай. Екі зат түсірмедік па, Назар? Давай, давай. Ей, жүріңдерші, үшінші үйімді көрсетейін де. Қара. Жүрсе, жүрсе, жүрсе. Ей, Сако. Давай, давай, қос. Сендер неге менде қатып қалыватсыңдар? Интернеттен, брат, ол сенде. Бля. Мына үйдің бүкілі менікі.